Еліміздегі екі қор биржасы бір орталықтан басқарылуы мүмкін. Бүгін сенат депутаттары Алматыдағы Кассе қор биржасына келіп, осы мәселені талқылады. Бұған дейін олар Астана халықаралық қаржы орталығын дамыту шеңберінде құрылған АЭКС биржасында осы мәселені көтерген еді. 30 жылдан бері Кассе мемлекеттік құнды қағаздар мен корпоративті облигация және акция нарығында жергілікті платформа ретінде қызмет етіп келе жатса, ал АЭКС 2017 жылдан бастап халықаралық инвесторларды тарту үшін құрылған. Сенаторлар осы биржаларды біріктіру арқылы бизнеске серпін беріп, экономикалық дамуымызға оң ықпал ете аламыз деп отыр. Айта кетейік, мемлекет басшысы қыркүйектегі жолдауында қор биржаларын біріктіруді ұсынған еді. Екеуі екі юрисдикцияда сай. Біреуі жаңағы ағылшын Уэльс несі бойынша, құқығы бойынша, мынау біздің Қазақстанның жаңағы заңнамасымен жұмыс жасайды. Сондықтан бұның басын бірден біріктіру оңай емес. Сондықтан біз техникалық мәселелерді қазір талқылап жатырмыз. Болашақта мен ойлаймын, енді осы мәселені біз жалпы нүктесін қоюымыз керек. Президенттің берген тапсырмасы бар, сол жылдың аяғына дейін біз осы мәселені шешуіміз керек.